тазы текті жануар. Ол өзге иттерден түр сипатымен ғана емес, ақылдылығымен ерекше. Иттің сыртына сыналған жануар ерекше күтімді қажет етеді. Семейлік 11 жастағы мектеп оқушысы тазы баптаумен айналысады. Әділжан Жеңістің итке әуестігі 5 жасынан басталған. Әділжанның сүйікті тазысы шағала. Жеті айлық күшік Астана мен Семейде түрлі жарыс пен шараларға қатысып жүр. Садуовтар әулеті 20 жылдан бері таза сыраумен айналысады. Ата кәсіпті қолға алған отағасы Айдар Жеңісұлы бүгінде 10-нан астам тазыны баптап отыр. Әкеге қарап ұлы сердемекші 11 жасар Әділжан әкесінің қол қанаты. Фавориттің аты шағала. Маған оның мінезі ұнайды. Оның мінезі жақсы. Мен 5 жастан бері таза ұстай бастадым. Біз Астанаға көрмеге қатыстық. Және Семейге көрмелерге қатыстық. Осы ит Астанада бірінші орын алды. Күшіктер бойынша чемпион болды. Мен үнемі әкенің жанында иттерге, әкеме көмектесіп, иттерге су беріп, тамақ беріп жүремін. Тазыға деген сүйіспеншілік ерекше, әр қайсына ат қойып, құжат жасатып қойған. Оларды күн сайын серуендеуге де, аңшылыққа да жиі шығарады. Көбінесе қоян, қарсақ және құс аулайды. Таз бапта бұл енді өзіміздің қанға бойымызды дарыған, бұл ата-бабаларымыздан келген мирасы, былай айтқанда, ол енді басқа кісілерде қызығушылық болса, бізде қанмен келеді. Мысалы, әкеден балаға мұра болып жаңағындай тазылар қалады, және де бұны тазыны ұстаудың өзі бір бөлек бір өнер деп айтуға болады. Бұның ішкі баурайына кіру керек, жаңағындай түсіну керек. Аңға шыққан кезде де бұл сенің бір жаңа астында жылқың болса, тазың ол сенің бір қанатың сияқты, жаңағындай аңды қуат, жаңағындай алып береді. Соған қызығушылық, біз соған қызығамыз жаңағындай. Қазақы ет тұқымдарын сақтау, сондай-ақ оларды халықаралық деңгейде таныту мәселесі бойынша мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша зерттеулер, көрмелер, жұмыстар атқарылуда. Асыл тұқымды иттердің байқауларына Семейден Әділжан Жеңіс те қатысып жүр. Сол жұмыстардың нәтижесі бойынша биыл халықаралық кинологиялық федерация Қазақстанға қазақ тазысының иесі деген мәртебе берді. Бұл шешім қоғамның асыл тұқымды итке деген қызығушылығын арттыра түсті. Ақбота Биахмет, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.